Ақтөбелік шаруалар көктемгі егіс жұмыстарына дайындық үстінде. Биыл егін аумағы едәуір ұлғаяды. Өткен жылы облыстың ауыл шаруашылық құрылымы гектарына орташа 13 центнерді құрады. Дәнді дақылдардың жалпы жиыны 443 мың тонна. Айтып өтейік, мемлекет тарапынан шаруаларға түрлі қолдаулар көрсетілуде. Дәлірек айтсақ, жерді тыңайтуға, субсидия алуға болады. Жанар жағармаймен қамтамасыз ету 100%. Ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан наурыз айында 5 мың тонна жанар жағармай материалдары бөлініпті. Ол 113 теңгеден сатылуда. Сәуір және мамыр айларына тағы 3800 тонна қосымша беріледі деп жоспарланып отыр. В текущем году планируется к посеву 384 тысячи гектаров. Биыл егін аумағы 384 мың гектарды құрамақ. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 43 мың гектарға көп. Облыста 400-де егін шаруашылығымен айналысатын шаруа қожалықтары бар. Басым бөлігі Мәртөк, Хырымтау, Әйтекебей, Қарғалы, Қобда аудандарында орналасқан. Егін егу жұмыстары сәуір айының 3-10 күндігінде басталады деп жоспарланып отыр.